Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы творительный падеж деген падежбен таныс боламыз. Енді творительный падеж өзінің көмекші сөзі бар. Бұл доволен деген, немесе горжусь деген сөз, мақтан етемін. Или ризамын деген сөз, творительный падеж. Енді мен ең бірінші сабақта айтып кеткем, септіктерді оққанда мен. Бұл творительный падеж енді біздің қазақ тіліміздегі көмектес септікке ұқсайды деп. Кіммен, немен деген сұраққа жауап береді. Кіммен? Баламен, кіммен? Оқушымен, кіммен? Анаммен деген, немен? Қаламмен жаздым. Немен автобуспен жүрдім дегендей. Сол секілді орыс тілінде де бұл творительный падеж сол көмектес септікке кішкентай ұқсастығы бар. Творительный падежіміз орыс тілінде предлогтар қолданады. Творительный падеж қолданған кезде с деген предлог, за деген предлог, рядом с, перед, над, под деген. Например, с кем? С мамой. Я пошла в магазин с мамой. Например, мы игрались за домом дегенде. Үйдің артында ойнадық дегенде. Рядом с другом там шел, например, Витя. Да? Рядом с моим другом шел Витя. Или рядом с нашим домом расположен там какой-то учебный центр, к примеру, да. Перед дегенде, перед моим домом есть хороший дворик, да, такой палисадник деп айтуға болады. Перед, алдында деген сөз, перед домом стоит магазин деп. Над дегенде, над, допустим, городом летал вертолет. Қаланың үстінде вертолет ұшып жүрді над городом, да. Под дегенде, мысалы, под столом деп айтамыз, үстелдің астында, под столом сидит собака, да, под столом сидит собачка дегенде. Поэтому творительный падеж у нас обозначает, какие значения имеет совместность дегенде, с кем-то или с чем-то, да, с папой, с мамой деп айтамыз, с другом деп, с кем дегенде. Инструмент какой-то, да, например, ручкой. Я сегодня пишу ручкой. Я рисовал карандашом дегенде. Я рисовал краской. Это вот инструмент какой-то, да, вот. Дальше профессия или хобби мы говорим. Я работаю учителем дегенде, да, это моя профессия. Я работаю инженером. Я работаю программистом дегенде. Это обозначает профессию, да. Хобби, например, я занимаюсь спортом. Я занимаюсь плаванием. Вот здесь тоже употребляется творительный падеж. И обозначает место, да, под столом. Қай жерде жатыр дегенде, под столом, там, допустим, под домом, над домом деп айтамыз, да. Вот это обозначает место. Қай сөзден шығады, қандай жалғаулар жалғасады, соны біз көріп шығайық қазір. Итак, мы говорим, тағы да бір айтып кетейін, бізге өте маңызды мужской, женский, средний родты білуіміз қажетті. Енді біз мужской род туралы айтсақ, мысалы, мужской родта нулевое окончание у нас есть, да, немесе на мягкий знак заканчивается или на согласный, еще раз. Значит, ученик дегенде, кто ученик, он заканчивается на согласный, ученик, студент, школьник, да. Кто деген сұраққа жауап береді? Я человек дегенде. С кем? Я с кем пошел дегенде, міне кем деген сұрақ қоямыз. С кем он пошел? С учеником деп айтамыз, с учеником, со студентом, да, со школьником деп айтамыз. Значит, смотрите, здесь получается у нас окончание ом болып шығады, ом деген окончание шығады. Енді кто деген сұраққа жауап беретін? Друг, Значит, с кем? С другом деп айтамыз, Вот с кем я пошел? С другом. Вот пошел, да, с врачом. Я с кем разговаривал, например, да? Я сегодня разговаривал с врачом, да, со своим врачом. Вот смотрите. И жансыз бұл стол, мысалы,
Под столом, бағана айтып кеттім сіздерге, под столом, қай жерде, под столом, да, под стулом орындықтың астында мысық отыр, мысалы, под стулом сидит кошка, да, к примеру, айтамыз. Жанды және жансыз сөздер, кто что деген сұраққа жауап береді, именительный падежде атау септік деп айтамыз ғой, ал творительный падежде кем немесе чем деп айтамыз, учеником, столом, другом, врачом. Ал енді товарищ деген сөзге келейінде, буына товарищ деп. Соны жіңішке айтылғаннан кейін біз бұл жерде ем деген жалғау қосамыз. Неге? Значит, что появляется? У нас появляется еще одно, вернее, окончание, ем деген окончание. Және алдында ом деген окончание болған, енді ем деген окончание шығып тұр. Енді учитель дегенде бұл тоже мужской род, бұл мягкий знак аяқталып тұр. Учитель, бұл да жіңішке айтылып тұр, ақырғы буыны, сондықтан біз айтамыз учителем деп, я. Және секретарь тоже мягкий знак аяқталады, я. Секретарем деп айтамыз, я. Секретарем дегенде емға көшіп кетеді, я. Сонда мына жерде ем деген болады, және де жақшаға жас қояйық, ем деген окончание болады, я. Секретарем, учителем, преподавателем болады тоже. Преподаватель дегенде бұл кішкене жіңішке айтылады, ақырғы буыны, сондықтан ем болады, он болмайды, преподавателем. Енді музей деген сөзде бұл и қысқаға аяқталып тұр, бұл и краткий болғандықтан біз айтамыз музейем деп. Сонда музейем дегенде екі и жазылып келеді. Музей дегенде бұл основасында бар, и ем деген окончаниесі еще. Музейем болады. Например, за музеем расположен там, допустим, акимат деп айтамыз. Музейдің артында акимат тұр дегенде. Вот, за музеем. За сараем деп. Сарай дегенде сараем. Сараем деген окончаниесі ем болады. Музей, сарай, трамвай. За трамваем. Я поехал, например, за трамваем деп айтамыз, я. Енді средний родта у нас, үнемі айтып жатам мен сіздерге, средний род пен мужской родтың окончаниялары почти бірдей болады. Мысалы, мына жерде окно деген сөз, я, терезе. За окном наступила весна деп айтамыз, я. Сонда окно оға аяқталса, ом деген жалғау жалғанады. Озеро дейміз, я. Озеро дегенде оға аяқталады. За озером деп айтылады, я. Кресло, например, кресло тоже оға аяқталады, бұл средний род. Енді бір нәрсені іздеп жүрсе, мысалы біз айтамыз, ну посмотри за креслом. Креслоның артынан қара, сол жерде жатқан шығар деп, мысалы, да, за креслом дейміз. Енді еға аяқталса, егерде то окончание ем болады. Неге тоже, как, смотрите, как в мужском роде получается, да, ем. Море, например, за морем, да, или самолет летает над морем, я. Самолет теңіздің үстінен ұшып бара жатыр деймін. Поле, мысалы, мы говорим футбольное поле деп айтамыз, я. За полем вот расположен наш дом, біз дейміз, осы енді алаңның артында тұр деген сөз енді. За полем, за морем дегенде ем. Бұл енді мужской род пен средний род. Бұлар енді бұлардың жалғаулары немен бір-біріне ұқсап тұрады. Смотрите, женский родта аға аяқталса, ой деген окончание қосылады. Мінекей, сестра, значит, с кем? Я пошла в магазин с кем дейміз? С сестрой дейміз. С сестрой деп айтылады. Или рядом с комнатой. Например, рядом с комнатой там Веры есть комната там Вали, к примеру. Я с комнатой дегенде аға аяқталса, ойға көшеді. Семья, кто семья был женский род, одушевленный деп айтамыз, семьей, да. Мы поехали на море с семьей. Мы поехали на море, предлог с семьей деп айтамыз, я. Біз өзіміздің отбасымызбен теңізге кеттік демалуға деп айтамыз. Песня дегенде, песней, әнмен дегенде, я, песней болады окончание.
Теперь, если в женском роде оканчивается на мягкий знак, например, да, тетрадь, тетрадь, тогда с этой тетрадью я пришел к учителю с тетрадью, он окончание ю было тетрадь, и здесь мы сразу что делаем? Мы вот здесь прибавляем окончание тетрадью. Вот, ю деген окончание. С этой тетрадью. Она моя тетрадь, поэтому с тетрадью. Мать пен дочь бізді ар сабақта бізбен бірге жүреді осы екі сөз. Мать, дочь деген. Значит, с матерью болады. Я поговорил со своей матерью, деп айтамыз, я. Вот, например, дочь, я поговорил с дочерью болады. Я с дочерью болады. Матерью, дочерью болады. Вот. Улица деген сөзде, мінекей, улица көше. Бұл жерде улица дегендіктен е қосылады, біліп алыңыздар, да? Улица за улицей болады, я. Бұл енді біздің творительный падежіміз. Қазір кішкене біз жаттығу жасап көрейік. Сөздермен, мысалы, встретиться деген глаголды алайық. Встретиться, да? Встретиться кездесу. Значит, мне надо встретиться, да. Встретиться с кем, например, да? Мне надо встретиться с врач. Врач дегенде бұл мужской род болғандықтан біз қандай жалға қосамыз? С врачом, деп айтамыз, я? Вот. Мысалы, мне надо встретиться с кем, деп айтамыз? С директором, я? Директор дегенде біз тағы да қандай жалға қосамыз? Директором, да? С врачом, с директором дегенде. Юрист, например, да, будет. Мне надо встретиться с юристом, я? Мне надо встретиться, например, с послом, допустим, да. Вот. А если будет секретарь, например, секретарь, это уже мягкий знак, поэтому что секретарь дегенде ол мягкий знак болғандықтан бізде окончание уже ем будет, да? Мне надо встретиться с кем? Встретиться надо с секретарем. Вот. А теперь возьмем, давайте, женского рода. Допустим, женский род у нас мама, да? Мама деген женский род. Сондықтан бізде окончание қалай болады? Мне надо встретиться с кем? Мне надо встретиться с мамой было, да? Сестра. Мне надо встретиться с сестрой. Подруга қалай болады? Мне надо встретиться с кем? С подругой. Смотрите, с подругой, да? У нас было слово товарищ. Тогда, значит, товарищ. Онда қалай болады? Товарищ. Чем было, я? Мне надо встретиться вот с этим товарищем, да? Или мне надо поговорить с этим товарищем, да? Мне надо встретиться с Ириной, да, аттарды айтамыз, я? Ириной дегенде, Ирина женский род, да? Вот тогда будет Ириной. А если, например, Тан его зовут, то мне с кем надо встретиться? С Таном. Мне надо встретиться с Арманом. Мне надо встретиться с Талгатом. Вот. А если будет Мария, допустим, да, мне надо встретиться с кем? С Марией. Вот, некие окончания. Вот смотрите, когда мы употребляем с вами творительный падеж, то мы задаем вопрос с кем, с чем, да, кем, чем, вот что-то стреманстер, имеем окончание ом, ем, имеем ем окончание, да, ой, окончание ей, в зависимости от чего? В зависимости от мужского рода и женского рода. Осымен бүгінгі сабақ бітті. Сау болыңыздар, рахмет.